хороший стейк. Еттен емес, наннан басталады дейді менің жігіттер үшін. Нан таңдау керек болып жатыр. Короче, жігіттер мына жерде түсіндіріп отыр. Ең қызығы былай айтады. 2 кило әс дейді ғой, прикинь деп. Әс, яғни to understand this word, you should study English, okay? Енді жігіттер балық жеу керек. Мынау енді шоколад болады, бірақ біз бұндай пока жемейміз. Анандай крабта жемейміз. Сол үшін біз балық, короче. Опа, балықтың түрлері бар. Ну, короче, местный, осы оманистердің жейтін балығы. Хамурдың үлкені бар, кішісі бар. Біз средний аламыз. Осы үйірмен маринаттаймыз, ашамыз да қоямыз үстіне. А бұны маринаттау керек, е? Маринаттаймыз, е. Бұл не сияқты прямо пісіруге болмайды, е? Енді мынаны бір кейін бір кегінде бір жеп көремін. Духым жетпеді, шын айтайын мынаны жеуге. Мынаны кезінде бір жердім деп айтты, но мынау крабтарды, лобстер, краб деген дүниелерді көрмедім. Зелен, бірақ гарнирге, пісіруге обязательно шампиньон, әдемі машрум. Самұрықтарда ол керек, ұмытпау керек. Тағы бір лайфхактардың бірі, ананас енді мүмкіндік болса, ананас алып, ананас грильге пісірсең, прям етті жалпы ауыр тамақтарды қорытуға нереально көмектеседі. Бүгін біз тексереміз соны. Кешегі болған Танзания елінен келген еттер, бірақ мына жерде елінен алысынан келген қой еттер. Йо-майо. Мақтанасың ғой пайызын. Мынау мый сатқан қалай кетті? Мый. В общем, дайын микс етке, пашка, пияз, обязательно соль. Сал, короче. И обязательно да будем болу. Короче, нан ортадағы сіләс үшін ғой. Чарбройл дейді. Бұл жерде гриль пісірмеу, стейк пісірмеу. Ұят қой просто. Обал ғой. Вау. Мынау ет примерно 130 граммдай, 140 может даже. Ема, мынау енді действительно шынымен де жақсы дүние екен. Еще 6 жылға асып баратыр. Реально ұстап тұр ғой. Біздің өкінішке орай термометріміз бұлай ұстай алмайды, себебі мынандай дәрежеде біте алмайды. Ну вот, жігіттер. Макен, мынау қанша толысты болса да іші пісті ма? Әлде енді әлі бұқтырыла ма тағы да? Он қазір қояр. Енді шамалы шүйкі де көреді, чуть-чуть. Мынау күшті нәрсе екен үшін көтересің, түсіресің. Мынау енді құйрық май болғаннан кейін сочный, мощный болып тұр. Я, енді на любителей тағы пеппер, салт қосуға, бірақ мынау енді соқ болып тұр ғой. Let's do it. Дабыл жеттім. Дабылды енді білмеймін, енді қалай жеуге болатын, но... Трипл жасыл дейміз, трипл. Трипл көп болады енді. Трипл. Бойфренд қой? Жеттер. Сол. Любой жерде море, соли и болды, осы бұл шоколаде ғой. Жіктер осымен финишля комедия, бірақ нектайды балық қосылады, но енді үшін супер. Стейк пісіру бір бөлек еңбек, подача бір бөлек еңбек. Подача күшті болған сайын эмоция 2-3 есе артады. Без комментариев жіктеп. Мынау специально пісіріп жатыр. Ананас. Бұны пісіргеннен кейін бұл еттен жеген кезде әдемі қуаттады екен. Let's try it. Обязательно көріндер қуырып мынаны мангалда. Короче, енді іштерін бір пісіріп алғаннан кейін асылына дальше күйгенше ары қоятын қоямыз. Оннан жіктен. Хамур деген ол местный балық. Омандықта жейді, сақарлықта жейді. Сонымен достар, Катарға келдік. Саяхатымызда тамам болды. Бүгінгі барбекю несі супер.
ал анда жедік, келіп ресторанский форматта былай жейін деп жатыр. Стейк. Қандай стейкке қаласың да? Ну, подачаны қарасай. В общем, сіздерге тек қана ас болсын деймін. Жақсылықта келісе берейік.